Баянауыл ауданы Құндыкөл ауылдық округінің әкімдігі 1 миллион теңгенің қаржылық құқық бұзушылығына жол берген. Бұзушылық осы жылдың ақпан айында жасалған, ауылды қардан тазалаудың келісім шартында орын алған. Келісім шарт 2023 жылдың қыс айларына арналып жасалса да, толықтай орындалған жұмыс актісіне наурыз айында қол қойылған. Келісім шарт 2023 жылғы 10 ақпанда жасалған Баянауыл ауданы, Құндыкөл, Егіндібұлақ және Біржанкөл ауылдарының кентішілік және кірме автомобиль жолдарын тазалауға 1 миллион теңгенің келісіміне қол қойылған. Атқарылған жұмыстар актісін қарасақ, олар наурыз айында осы жылдың бүкіл жаңағы жұмыс атқарылды деп қол қойылып кеткен актілерге, яғни мердігерге толыққанды жаңағы толық сомасы аударылып жіберілген. Сондықтан да біздің енді қойып отырған мәселеміз, бізде қараша желтоқсан айлары әлі туған жоқ. Енді туатын айлар осы жылы. Бұл да қар жауатын, суық түсетін нағы сондай уақыт. Әрбір ай тазаланғаннан кейін, мысалы ақпанды тазалады ма, соған акт қол қойылып, ақшасы аударылады. Наурыз айы тазаланып бітті ме, содан кейін жұмыс қабылданып, актке қол қойып, ақшасы аударылады. А бірақ бұл жерде жаңағы ауылдық округтің әкімшілігімен наурыз айында бүкіл мынау осы 5 айдың жұмысы атқарылып тастады деген актке қол қойылып, толыққанды ақша аударылып отыр мердігерге. Осылайша бұл факті Қазақстан Республикасы бюджет кодексінің 4-ші бабының 9-ші тармақтарымен регламенттелген негізділік қағидатының бұзылғанын айғақтап отыр. Қазір құзырлы мекемелерге тиісті хат жолданған. Жанасыл Серікбол, Арман Якубов, Ертіс ақпарат.